Күн керемет болып тұр екен бізде. Сіздерге айтайын дегенім, мына біздің Қазақстанға келіп жатырған 1688 сайты бар ғой, который іші орысша, қазақша болады. Айырмашылықтарын түсіндірдім. Қытайдың ішкі еліне арналған 1688 сайты мен Қазақстанға келіп жатырған қазақша және орысша 88 сайты екеуін салыстыруға келмейді. Екеу екі бөлек сайт деп былайша айтқанда, ол Қытайдың ішкі өздеріне арналған 1688 сайт болған болса, мынау біздің Қазақстанға арналған 1688 сайты. Енді бұл 1688 сайты біздерге қандай пайда береді? Ол үйде отырған адамдар бар ғой, аналар демей қойын, үйде отырған адамдар бар ғой, үлкен кісілер бар, иә. Енді үйде отырған адамдар жалпы көп қой, жалғыз аналар емес. Үйде отырған, қосымша жұмыспен айналысқысы келетін адамдар, иә. Бір жұмыс емес, бірнеше жұмыс алып жүрген адамдар бар, иә. Сондайға бір товарды сатып, екеу қылып, екеуін үшеу қылам деушілерге, жалпы барлық адамға бұл 1688 сайты мүмкіндік береді. Пиндоудан айырмашылығы қандай дегенге келетін болсақ, Пиндоудан айырмашылығы жер мен көктей. Пиндоудан сіз тіке заводтан тауар ала алмайсыздар. Бір адамдар айтып жүр, тіке Пиндоудан завод арқылы тауар алуға деп. Жоқ, ол жерде бір тауарға бола Қытайдың адамдар сізбен таңнан кешке дейін сөйлесіп отырмайды. 1688-ден сіз бизнеске, яғни крупный станок нелер, крупный бизнеспен станок алдырам дейтін болсаңыз, ол жерден бизнес 1688-ден таба аласыз, Пиндоудан таба алмайсыз. Қазірге 80% дайын тұр. Енді іші қазақшаланады, тағы да басқа функциялар қосылады. Сол кезде сіздерге жариялайтын боламын. Мощный болады 1688 сайты, үлкен мүмкіндіктер ашатын болады. Және де 1688 сайты ертең біздерге барлық құпияларын айтып отырады. Біз арқылы СНГ елдеріне шығады. Өзбекстан, Қырғызстан, Ташкентстан, Россияң бар, тағы да басқа елдерге Қазақстан арқылы шығатын болады. Ойлаңыздар, Қазақстан арқылы. Сол үшін де Қазақстанның ішінде жүріп, Қазақстаннан шығып келіп жатқан 1688 сайты Қазақстанның адамдары тіркелмей қалып жатса, ол ұят болады. Сол үшін де барлығынан қорғамас үшін мен TikTok парақшамда болыңыздар, барлық құпиялысын, бүкіл фишкаларын